Кәсіпкерлік қызметті ұйымдастыруға арналған еңбек бағдарламасы аясында Мақтаарал ауданының 9579 тұрғыны белсенді жұмыспен қамту шараларымен қамтылды. Оның ішінде 70 адамға шағын несие беру, 590 мемлекеттік грант беруді ұйымдастыру мен 3710 жаңа жұмыс орнын құру жоспарлануда. Бұған қоса ауыл әйелдеріне бал өсіру, құс өсіру, өсімдік шаруашылығы, жылыжай, саңырауқұлақ өсіру және ақпараттық материалдарды ұсыну мен блиц-тренингтер өткізіледі. Ал жұмыспен қамту жол картасы аясында 18 инфрақұрылымдық жоба бойынша 130 жұмыс орны құрылады. Су басқан елді мекен тұрғындарына үй салу жұмыстарына да жергілікті азаматтар тартылуда. Қазіргі уақытта 32 мердігер 1300-ден астам жұмыс орнын ашып, оған жұмыссыз қалған жергілікті азаматтар жұмылдырылуда. Жұмыспен қамтудың мобильді орталықтары құрылып, құрылыс жұмыстарына үміткерлердің тізімін жасақталуға кіріскен.